Шымкентте сыбайлас жемқорлыққа қарсы біргеміз тақырыбында сурет байқауы өтті. Әбілхан Қастеев атындағы өнер және дизайн колледжі студенттері жемқорлыққа қарсы күресті қолдайтындықтарын сурет арқылы жеткізуге тырысып бақты. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қалалық департаменті жас суретшілер арасындағы байқау үздіктерін анықтады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қалалық департаментінің ұйымдастыруымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірге атты сурет байқауы өтті. Жарыста Әбілхан Қастеев атындағы өнер және дизайн колледжінің 100-ге жуық студенттері сайысқа түсті. Байқау ережесі бойынша қатысушыларға сыбайлас жемқорлыққа қарсы түрлі плакаттар мен әлеуметтік бейнежарнама әзірлеуді тапсырылған. Ондағы мақсат қоғамдағы барлық қызмет салаларында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың қазіргі заманғы бейнесін көрсетті. Оның бәрі мынау 9 желтоқсанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық күні болады. Сол күні осы марапаттау көзделініп отыр. Мінекей бүгінгі таңда осы шараға тек қана осы Қастеев атындағы колледж қатысуда емес, басқа да ұйымдар қатысуда. Бірақ демек мынау кәсібилі не оқыту орны болғандықтан бұл жердің ерекшелігі, енді өздеріңіз көріп отқандай, суреттерді әдемілеу көзге тиетіндей. Бұл жерге қатысып отқан мына қуанышқа орай біздің жастар 14 жастан 17 жасына дейін 17 жасқа дейін қатысқан жастар екен. Ал енді біз өзіміз жоспарлап отырмыз, ертең күні Құдай қаласа осының бәрін Мәскеуге жолдаймыз. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, парақорлықтың алдын алуға жастарды тарту мақсатында мемлекетаралық Ресей Федерациясында халықаралық байқау өтпек. Оған Ресейден бөлек Беларусь, Армения, Тәжікстан және Қырғыз Республикасы да қатыса алады. Осы шілде айынан бері жарияланған болатын. Бұған дейін бұқаралық ақпарат құралдарында да жарияланды. Бұл тек бұл жердегі қазір біз сурет арқылы жасайтын болсақ, бұдан бөлек екінші жаңа видео ролик арқылы да конкурста ондай материалдарды да қабылдайды. Бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланған мәліметтер бойынша оған кез келген тұлға да қатыса алады. Жаңа айтып отыр ғой, басқа да тұлғалар қатыса алады дегеніміз осы мәселе. Мысал ретінде бұған өзінің арнайы сайтта мекенжайы бар электрондық, соған кез келген адам несін жариялады, өзінің жаңағы видеоролигі болсын, жаңағы плакат ретінде болсын, өзінің ойын осы плакат арқылы жеткізіп. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірге тақырыбында өткен сайыс қатысушылары арнайы грамоталармен марапатталды. Сондай ақ байқау жеңімпаздарының үздік жұмыстары 9 желтоқсан сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күнінің қарсаңында Ресейде өтетін халықаралық байқауда бақтарын сынамақ. Салтанат Рүстембек, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.